Саламатсыздар ма, оқушылар? Қазақ әдебиеті пәні пайым мен парасат бөлімі бойынша Қасым Аманжоловтың өзім туралы өлеңіндегі көркемдегіш құралдар тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз. Қазақтың қара өлеңін биік белеске көтеріп, өзіндік өрнегімен әлемге аты мәшһүр болған ақын ол Қасым Аманжолов. Дауылпаз ақынның мұрат мақсатын, суреткерлік шеберлігін анық таңбалаған, көркем бейнелеген туындысы өзім туралы өлеңімен танысуды жалғастырамыз. Сабағымыздың оқу мақсатына сай сіздің меңгеретініңіз. Көркемдегіш құралдар мен айшықтау амалдарының қызметін талдай отырып, автор стилін анықтау. Сабақ барысындағы бағалау критериімен таныс болыңыздар. Оқушылар, алдымен шығармадағы көркемдегіш құралдар қалай жүктелетінін еске түсіріп көрейік. Әдеби теориялық ұғымдардың троп және фигура деген екі түрі бар. Троп немесе құбылту атаудың мағынаның ауыспалы түрде қолданылу тәсілі. Сөздердің тура мағынасында емес, бұрма мағынасында қолдану, шындықты бейнелеп, кейде тіпті перделеп жеткізудің тәсілі болып табылады. Әдеби тілдің әсемдігі ғана емес, әсерлігі үшін де орасан қажет. Оның метафора, метонимия, теңеу, эпитет, кейіптеу, аллегориясында түрлері бар. Сөз айшықтары – фигура. Сөйлеудің әсемдігін, мәнерлігін, экспрессивтік мәнін күшейтетін амал тәсілдер. Фигураға қайталау, параллелизм, риторикалық сұрақ жатады. Оқушылар, әдеби теориялық ұғымдар туралы ой жинақтаған болсаңыздар, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Қасым Аманжоловтың өзім туралы өлеңінде эпитет, метафора, кейіптеу, теңеу секілді көркемдегіш құралдары бар. Олай болса, оқушылар, осы көріктеу құралдарының ережелерін де еске түсіріп өтейік. Эпитет – заттың, я құбылыстың ерекшелігін, сыр сипатын, бейнелі түрде танытатын, поэтикалық, стилистикалық ұғым, экспрессивті айқындаушы сөз. Кейіптеу – әртүрлі жануарларды, табиғат құбылыстарын, немесе жансыз нәрселерді адам кейпіне келтіріп суреттейтін көркемдік тәсіл. Ал метафора – құбылыстар мен заттардың ұқсастық белгілері негізінде астарлы мағынада қолданылатын тәсіл. Теңеу – затты, нәрсені, құбылысты, немесе заттың нәрсенің құбылыстың белгісін, қасиетін, сапасын көрсететін көркемдік ұғым. Ендеше, оқушылар, өзім туралы өлеңінен көркемдегіш құралдарды тауып көрелік. Ақын өлеңіндегі жалынды жыр, қызыл шоқ, ала құйын замана, балшық өлең, сұңқар үнім тіркестерінде эпитет кездеседі. Яғни жырдың, заманның, өлеңнің қарапайым емес екендігін білдіреді. Олардың жалынды, ала құйын, балшық, сұңқар екендігіне назар аудартуда. Ал жүзінде кәрі жердің әжімі көп деген тармағында кейіптеу көркемдік тәсілі бар. Өлеңнің екі көз екі жұлдыз маңдайдағы, көрілдеп жалынатқан кеудем көрік, жүзім жаз, көңілім көктем, сөзім жыр, лебізім күй деген тармақтарында метафора берілсе, серінің семсеріндей, нажағайдай, балапанның қанатындай, өртке тиген дауылдай секілді теңеу тәсілдерін кездестіреміз. Ендігі кезекте өлеңдегі фигура немесе айшықтау түрлерін сәйкестендіру тапсырмасы бойынша анықтайтын боламыз. Алғашқы үзіндідегі өлеңім сөзінің қайталанып берілуі эпифораға жатады. Бұл жерде қайталауды өлең сөзіне ерекше назар аудартып, сөз әсерін арттыру үшін қолданған. Келесі үзінді
біреуге жұртта қалған жасығымын, біреуге аспандағы асылымын деген өлең жолдарын ақын анафора тәсілмен айшықтаған. Яғни, өлеңнің әр жолы бір сөзден басталып отыр. Арпалыс ала құйын заманалар, арбасып тұрып алды, мен нетемін, деген өлең тармақтарының дауысты а дыбысынан басталуы ассонанс болады. Дауысты дыбыстардың үндесе қайталануы ерекше елеулі тұстарды дыбыстандырып, ой сезімнің әсерлігін арттырып тұр. Келесі үзінді тереңде тұнып жатқан дауыл күйді тербетіп, тулатып бір қозғайында. Аллитерация қолданған. Бұл тармақтардағы дауысыз т дыбысының қайталануы сөздің реңкін келтіріп тұр. Ал сен неткен бақытты едің келер ұрпақ. Арнау кездеседі. Оқушылар, келесі тапсырмаға көшпестен бұрын автор стилі тіркесіне назар аударуларыңызды сұраймын. Автор стилі бұл қаламгерді басқалардан ерекшелеп тұратын шығармашылық шеберлігі. Оны шығарманы баяндау стилінен, қолданылатын троптар мен фигуралардан көріп тануға болады. Троп пен фигураны қолдану тәсін талдадық. Біз ақынның шығармашылық шеберлігін басқа жолмен танып көрейік. Автордың стильдік ерекшелігін, ақындық мұрат мақсатынан, эмоция мен сезімді бере білуінен, ой тереңдігі дәл беретін өрнектерден, образды ойды жеткізуі мен сөз жұмсау жаңалығынан анық байқай аламыз. Ендеше оқушылар, осындай мен мұндалап тұрған алуан түрлі сөздерді, сөз нақыштарын өлеңнен тауып көрелік. Күніне жүз ойланып мың толғанам, өзіммен бір көлмесін өлеңім деп. Бұл жолдардан ақынның мұрат мақсатын көре аламыз. Қасым ақынның мұраты өлмейтін өлең жазу. Өкінбен мен де бір күн өлемін деп, өкінем ұқсат алмай келемін деп. Деген үзіндіде лирикалық кейіпкердің көңіл күйі, өкініші өлім туралы ойы берілген. Біреуге жұртта қалған жасығымын, біреуге аспандағы асылымын. Өлеңнің бұл тармақтарында адамның бәріне ұнау мүмкін емес, деген ойдың құр сүлдесін ғана емес, тереңіне бойлай жеткізе алған. Адамзат сапарының мейманымыз бұл жолдарда, бұл дүниенің мәңгілік емес екенін қонақ сөзімен бейнелі жеткізіп тұр. Келесі үзінді, көрпемді мен жатармын қырда қымтап. Топырақ көрпені қымтап жату деген сөз нақыштары ақынның өзіне ғана тән. Қортындылай келе, автор стилі ерекше, ол өлеңін бөбегіндей бесікке бөлейді, құлашын керіп сөз соғады, ол балшық өлең жазбайды, өлеңге тән көркемдіктің бәрі бар. Сонымен оқушылар, біз сабақ барысында ақын өлеңдеріндегі көріктеу құралдары тілдің поэтикалық қуаттылығын арттырып, сөзге ерекше ажар дарытып, ойды көркем тілмен жеткізуге қызмет еткендігін көрдік. Автор стилін анықтадық. Иә, Аманжол Рахымжанның қасымының асыл мұрасы бүгінгі азат елдің тәуелсіз алаш баласының бағалы да байта қазынасы болып қала бермек. Қасым ақынның жалынды, лепті, сыршыл поэзиясы сіздерге де рухани медеу бола берсін. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.